Нашақорлыққа жол жоқ. Бәріңде жарысқа ұранымен жалпы білім беретін мектептер арасында эстафеталық жарыс өтті. Шыныққан шымыр баласын демекші, дене жаттығуы адам баласына қашанда пайдалы. Осымен 23-ші рет ұйымдастырылып отырған спорттық сайысқа Сырдария, Жалағаш, Қармақшы, Қазалы аудандарынан және қаладағы нөмірі 23-ші Жәлел Қизатов атындағы мектеп-лицейінен 5 команда қатысты. Сайыс доп алып жүгіруден, қимыл қозғалысты дамытатын эстафеталық ойын түрлерінен тұрды. Эстафеталық сайысты өткізу мақсатымыз жасөспірімдер арасында салауатты өмір салтын насихаттау, саламатты өмір салтын ұстануға бағыттау. Және мына есірткі және отқұмарлықтан аулақ жүруді насихаттау мақсатында өткізіп жатырмыз. Әрбір эстафета ептілік, жылдамдық, гимнастикалық, акробатикалық жаттығулардан тұрады. Яғни жан-жақты дамыту, біздің жасөспірімдердің спортқа деген құштарлығын ояту. Осы жарыс арқылы біз әрбір спорт түріне лайықты балаларды іріктеп аламыз. Шын мықтыларды анықтаймыз. Батыржан Нұрғожа Жәлел Қизатов атындағы нөмірі 23-ші мектеп-лицейінің оқушысы. Ол бұл спартакиадаға тұрақты түрде қатысады. Болашақта да спорттан қол үзгісі жоқ. Бүгінде ширақ қимылдап бәсекенің көркін қыздырды. Оған өз сыныптастары жанкүйер болды. Өз басым осы спартакиада 3-ші класстан бері қатысамын. 5 жыл қатарынан чемпион болып келе жатырмыз. Біздің 23-ші жанкүйерлеріне рахмет. Әр жыл сайын келіп қолдап кетеді. Бұл жылда чемпион боламыз деп үміттенемін. Сайыс қорытындысы бойынша Қармақшы ауданындағы нөмірі 183-ші орта мектеп оқушылары 3-ші орын алса, Сырдария ауданынан келген нөмірі 137-ші орта мектеп оқушылары 2-ші орынға ие болды. Ал Жәлел Қизатов атындағы нөмірі 23-ші мектеп лицейі чемпиондық титулды қорғап, жүлделі 1-ші орынмен марапатталды. Динар Рахман, Санжар Мансур, Дархан Тоқсейіт, Қызылорда телеарнасы.